Алматыда бір күні 35 мың теңге тұратын пәтердің ішін сіздерге көрсетіп жіберейін. Біз демалыс күні достарымызбен бірге уақыт өткізу үшін жалдаған болатынбыз. Екі бөлмелі ЖК фоюдың ішінде орналасқан. Іші сондай современный, екі бөлмелі 60 метр квадрат. Негізгі бөлме қосылып кеткен ас үйімен. Керек жабдықтардың барлығы бар. Маған жиһаздар қатты ұнап тұр. Мұнда тамақтануға арналған орын, диван, теледидар бар, мына подсветкалері бәрі қараңыздар күшті. Енді келесі жатын бөлмені көрсетейін. Айтпақшы, мына жер холл, кіреберіс. Ал мынау айна. Сіздерге қызық болар деп обзор көрсетіп жатқанмын ғой. Мінекей жатын бөлмесі. Тап-таза іші, аппақ. Бөлменің ішінде жарық көп. Маған жарық бөлмелер ұнайды. Мұнда теледидар, шкафтар. Енді келесі жуынатын бөлме. Жуынатын бөлмесі дәл осындай. Мына жақта керекті жабдықтар бар екен. Қалай ойлайсыздар, бағасы бір күнге 35 мың теңгеге тұрады ма? Айтпақшы, қазір сіздерге видті көрсетейін. Қазір подъездге шығып көрсетемін. Мынау подъезі. Мына видті қараңдар. Нью-Йорк болып жатыр ғой дворы. Ойбай.